Осы шомылу маусымында қауіпсіздік шаралары жайында біз студияда қонақпен одан әрі жалғастыратын боламыз. Астана қаласы Сарыарқа ауданы төтенше жағдайлар басқармасының аға инженері Мирас Қадыржан. Қош келдіңіз студиямызға. Енді өзіңіз естіп отырсыз, жалпы Маңғыстау облысындағы жағдайға жаңа тоқталдық. Мен күні кеше ғана өзім Ақтауға барып келдім. Теңіз жағасындағы шомылуға келгендердің есебі жоқ. Бірақ дегенмен де ол жерде менің өз көзіммен бір қауіпсіздік шараларын қадағалап тұрған, немесе өздеріңіздің бір қызметкерлеріңіз болмасын, жалпы осының бір аса байқаған жоқпын. Дегенмен де осы елдегі жағдайға тоқталайықшы. Қаншалықты жүріп жатыр? Осы суға шомылу маусымының қызған шағында осындай қандай ережелерді қатаң сақтаған жөн, осыған тоқталып өтсеңіз. Қазіргі таңда елорда аумағында шомылу маусымы басталғаны, яғни бірінші маусымнан бастап, кішкентай 3 адам суға кеткен болатын, оның екеуі кішкентай, яғни кәмелет жасына толмаған 2 бала, біреуі 2007 жылғы, біреуі 2013 жылғы бала суға кеткен болатын. Так, елорда аумағында қазіргі таңда қауіпсіздік іс-шаралары күшейтілген режимде жұмыс атқаруда. Астана қаласының төтенше жағдайлар департаменті күнделікті күнде 45 қызметкер түскі 12-ден кешкі 8-ге дейін патрульдеу қызметін атқарады. Патрульдеу қызметкеріне полиция басқармасының қызметкерлері және еріктілер, яғни ұлттық ұлан әскери сарбаздары да, яғни барлығы қосылып, қазіргі таңда патрульдеу қызметін елорда аумағында атқарып жатыр. Елорда аумағында 5 суға түсуге рұқсат етілген жағажай бар. Ол яғни Көктал 1 тұрғын үй алабында орналасқан 3 пескаря демалыс орны, және Бейсекова көпірінің жанында коммуналды пляж, орталық жағажай сияқты жерлерде суға түсуге рұқсат етілген. Енді осы орындар қаншалықты талапқа сай жабдықталған? 5 орынның 4-еуі талапқа сай жабдықталған. Бейсекова көпірі жанындағы коммуналдық пляж әлі күнге дейін жабдықталмаған. Жергілікті атқарушы орган, яғни әкімдік, қазіргі таңда қалыпқа келтіріп жатыр, ал қалған 4 орын жабдықталған. Енді жалпы мына демалушылар қарапайым қауіпсіздік ережелерін білмей жатады ғой енді. Енді осы жағдайда оқыс оқиғаларды болдырмау үшін демалушыларға қоятын қандай да бір талаптар бар болар? Талаптарымыз бар. Ол суға түсуге рұқсат етілген жерде суға түсу керек. Суға кеткен 2 бала ол суға түсуге, яғни рұқсат етілмеген жерден суға кетті. Суға түсуге болатын жерде суға түсу керек, және ішімдік ішпеу керек, және балаларды, яғни кәмелет жасына толмаған балаларды қараусыз қалдырмау керек. Және қазіргі таңда енді жазғы каникул, балалар демалып жатыр. Балалар демалып жатқандықтан қазір ата-ана 2 жақтан жұмыста, балалар далаға бірге ойнауға шығады. Жаңа ойнау барысында суға түсу, осындай суға түсіп суға бату жағдайлар тіркеліп отыр. Патрульдеу кезінде түскі 12-ден кешкі 8-ге дейін біздің қызметкерлеріміз күшейтілген режимде жұмыс атқарады, нұсқамалар таратады, яғни балаларды үйлеріне қайтарады, суға түсіп жүрген балдарды, және нұсқамалар таратады. Енді жалпы бұндай оқыс оқиғаларды болдырмау үшін алдын ала қамданған дұрыс дейміз, иә? Енді өздеріңіздің тараптарыңыздан осы маусым басталмас бұрын халықпен бірге жұмыс жасап, түсіндірме жұмыстары бар дегенде, осындай жұмыстарды қаншалықты атқардыңыздар? Мектеп оқу жылы қамтылмай қалған жерлер бар ма? Оқу жылы бітерде біз төтенше жағдай басқармасының қызметкерлері қауіпсіз жаз акциясын өткіздік мектептерде, яғни лекцияларды оқыдық. Қазіргі WhatsApp мессенджері деп айтады. WhatsApp мессенджерларда, яғни тұрғындарға, өзіміздің тұрғындарымызға нұсқамалар жібереміз, суға түсуге болмайтын, жазғы каникул кезінде балалар судан бөлек және өрт қауіпсіздігі сияқты жағдайларды, яғни бұзушылықтарды бұзып жатады, үйде өздері қалып. Сол сияқты осындай жұмыстарды алдын алу мақсатында біз барлық мектептерде, яғни оқу жылы аяқталғанға дейін лекцияларды оқып, барлық балаларды қамтыдық. Және ата-аналар, бұл жерде ең бірінші рөл ата-аналарда, барлығы үйден басталады. Сондықтан ата-ана үйде түсіндірме жұмыстарын жүргізу қажет. Сақтансаң сақтаймын дейсіз, ойында қамданған қапы қалмайды демекші, алдын ала дайынды осындай түсіндірме жұмыстары жүрді дейсіз. Жалпы құтқарушылар осы бағытта қандай дайындық жұмыстарын өткізіп жатыр? Біздің құтқарушыларымыз, яғни бұлай қазіргі таңда жаз мезгіліне күшейтілген режимде қызмет атқарады, яғни 40 сүңгуір, яғни қызметкерлері 40 сүңгуір қызметіміз күнделікті дайын. жаңағы таңертеңнен кешке дейін жаңада айтып өттім, патрульдеу қызметі және екі жылжымалы пост, екі қайығы бар, екі жылжымалы пост ұйымдастырылды. Қазіргі таңда Есіл өзенінде сол сияқты қызметтерді қазір атқарудамыз. Енді бір осындай жағдай, оқыс оқиға орын алған жағдайда сіздердің тез арада жедел жетулеріңізге байланысты бір сондай бір туындайтын мәселелер бар ма? Жалпы техника жеткілікті ма өздеріңізде? Техника жеткілікті. Құтқарушылардың барлығы да сақадай сай тұрады дейсіз ғой, иә? Қоңырау түскен бойдан біз дайымыз. Жақсы, жалпы өздеріңіздер мынандай талап бар ма? Осындай уақыт аралығында жету керек деген секілді, әлде ол орын, оқыс оқиғаның орын алған жеріне байланысты? Ол барынша енді тез жетуге ол талапта бар, бірақ енді әрбір жер ара қашықтығы әртүрлі ғой, біреуі 1 километр, біреуі жаңа 3 километр, 4 километр, соған байланысты, бірақ барынша тезірек реакция жасаймыз. Ал енді жалпы шомылу маусымы әлі аяқтала қойған жоқ, бірақ дегенмен былтырғы мен салыстырғанда қалай қазір? Қазіргі таңда елорда аумағында жағдай қалыпты былтырға қарағанда. Оқыс оқиғалардың жалпы санына келетін болсақ. Қазір бізде 2024 жылы жаңа айтып өттім, 3 адам, оның екеуі кәмелет жасына толмаған балалар, 2007-2013 жылғы және бір 18-е толған ересек адам. Осы қауіпсіздікті күшейту мақсатында жергілікті атқарушы орган, яғни әкімдікпен бірлесіп, 28 ақпараттық стендтер орнаттық, 265 суға түсуге болмайды деген, яғни белгілерді де орнаттық, Есіл өзен жағасында сол сияқты жұмыстарды атқарып жатырмыз. Жақсы. Енді осы жерде барлық ел аумағына тоқталатын болсақ, осындай оқыс оқиғалар жиі орын алатын өлкелер, аймақтарға тоқталыңызшы. Жаңа айтып жатырмыз ғой, мысалы Маңғыстауда жалпы осындай, сіздерде ондай ақпарат жоқ па? Менде ондай ақпарат жоқ. Жақсы, рахмет. Ал енді құтқарушыларды қалай дайындайсыздар? Құтқарушылар дайындағанда олар біліктілігін арттыру немесе күнделікті жаттығулар атқарады, яғни практикалық жаттығулар күнде, яғни кезекшілікке түскенде практикалық жаттығулар атқарылады. Біліктілігін арттырып отырады дейсіз ғой, жақсы, рахмет. Уақыт тауып келгеніңізге рахмет. Бүгін бізде қонақта болған Астана қаласы Сарыарқа ауданы төтенше жағдайлар басқармасының аға инженері Мирас Қадыржан.